Диалогтың бүгінгі қонағы Толқын Сағалова, урбанист, Чехия техникалық университетінің түлегі, урбанистика саласының тәуелсіз сарапшысы. Астанаға қарағанда, үлкен мегаполистерге қарағанда, аймақтардағы сәулет жақсарту бойынша жұмыстар аса көріне қоймайды деп. Десе де, сол аймақтарда қандай жұмыстарды атқарған жөн? Әр қаланың өзінің ерекшеліктері бар. Мысалға, батыста Ақтауда теңіз бар. Мысалға, сол теңізге байланысты көп жұмыс жасауға болады. Өте сол қаланың потенциалы. Бізде индустриалды қалалар бар. Онда көгалдырындыру жұмыстар, мысалға, ең басым болу керек. Себебі экология жағы кішкене бәсеңдеп жатыр да. Сондықтан да ол әр қаланың өзі зерттеп, өзінің жеке меншік ұсыныстар болу керек. Тұрғындармен жұмыс жасау керек. Себебі бізде теория болмаса да керемет. Қандай керемет үлкен big data дейді ғой, үлкен данылар болса да, бәрбірде елдің не қалайтын білуіміз керек. Сондықтан бұл жерде өте үлкен социалдықта жұмыс жатыр. Сондықтан қазір тікелей айта алмайым, мына қалаға керек, немесе барлық қалаларға бірдей әдемі үйлер, немесе алаңдар қажет деп, ол өте индивидуалды. Яғни әрбір аймақтағы сол елдің өзіне қасиетіне, жаңағы тән жұмыстарды жүргізген жөн зерттеп. Енді мынандай сұрақ, тактикалық урбанизм дегеніміз не? Соңғы кездері көптеген азаматтар дейлік тактикалық урбанизмді орынсыз, қажет емес дүние деп айтады. Жаңағы павильондар, шамдар, орындықтар бұл төменгі деңгей деп есептейді. Сіздің ойыңызша ол қалай? Бұл әрине ол дұрыс емес. Біріншіден біз тактикалық урбанизммен жай күнделікті абаттандыру, көгалдандыру жұмыстарын шатастырмауымыз керек. Себебі шамдар, жаңағы орындықтар деп айтып отыр, ол тікелей әкімшіліктің жыл сайын жасалатын жұмысы, одан ешқандай жаңашылдық жоқ мұнда. Сондықтан тактикалық урбанизм деген ол бір үлкен жақсы проекттердің демо-версиясы деп айтуға болады. Мысалға, сіз бір қалада алаң салғыңыз келеді, бірақ ол алаң сол жерге жарасады ма, жараспай ма, ел оған бара ма, бармай ма, біз айта алмаймыз. Сондықтан үлкен қаражатты жұмсамас бұрын, кішігірім бір инвестициялар арқылы жаңағы проектінің демо-версиясын көреміз, кішігірім алаң жасаймыз, сон жаңағындай социалды эффекті қараймыз. Себебі жаңа айтып өткенімдей, қандай біз керемет оқыған теориямыз болмаса да, дәл осы жылы, дәл сол жерде тұрып жататын елдің, адамдардың біз күйзелісін біле алмаймыз. Сондықтан жаңағы тактикалық урбанизм деген негізі өте қызық әдіс. Бұның зерттеу элементтері бар, оны елімізде көбірек қолданса әрине жақсы болады. Өкінішке орай бүгінгі күнде ол қатты өте көп кездеспейді. Алыстанада бірек проект, Алматыда бірең сараң бар, сонымен сол. Бізге ол қажет пе негізі? Негізі қажет. Ол жаңағы айтып өткенде бірінші экономикалық тұрғыдан ол қаражатты үнемдеп. Өйткені сіз жай бостан бос барып, бір қаланың шетіне барып, үлкен стадион салып қоясыз. Онда ол стадион болған соң, онда елдер қалай жетеді, онда адам бара ма, бармай ма, қандай спорттық түрлер онда жұмыс істей алады, мысалға. Сондай заттарды алдын ала біз біле алмаймыз. Сондықтан жаңағы тактикалық урбанизм деген негізі керемет методика. Бүкіл әлемнен бізге батыстан келген зат, соны қолданып көру өте жақсы идея деп ойлаймын. Тактикалық урбанизм бойынша, мен кішігірім сізге толықтыру айта кетелін, жалпы жаңа халықпен санасу дедіңіз ғой. Осы Алматыда есіңізде болар тиынды сәулет өнерлері, жаңа сәулетшілер орнатқан болатын. Сол кезінде халық арасында ол үлкен талқыға салынған еді. Осы тұста қаншалықты сәулетшілер, қала әкімшілігі осындай бір сәулет өнерін орнатуда халықпен тығыз байланыста болу керек? Қалай сол шаруаны іске асыра алады? Өте орынды дұрыс сұрақ. Әрине, біріншіден халықпен бірінші сөйлесіп, олардың не ойлайтын сұрау міндетті қала басшысы да сөйлетшілер де. Себебі неге? Біріншіден ол жаңа қайтадан қаржыға келіп тоқталамыз. Менің есімде болса, жаңағы тиынның ұнамағаны оның қомақты қаржы болғанына біріншіден ондай ақша тұру мүмкін емес деген дау басталды. Екіншіден, әр қаланың өзінің идеологиясы, өзінің айдентикасы болады. Сондықтан тиынның Алматыға қаншалықты айдентикаға қатысы бар, мысалға. Мүмкін тиынның орнына бір барыс болуы мүмкін, немесе таулар, бір гүл эндемик.
кезде, мысалға, бұл мүмкін еді, бірақ неге сол тиін деген сияқты. Соны орындау әдісі, мысалға, ол қандай материалдан жасалды, мысалға, біз үшін жаңағы қамыстан ба жасалды, сол қамысқа деген біздің қатысымыз қандай, мысалға, я? Біз қазақ халқына қамыс деген өсімдік негізі жақын болып келе тарихи, бірақ сонымен де сондай барлық элементтерді елмен ақылдасып, айтып, біз мұндай проект жасайын деп жатырмыз деп айтуы тиіс. Бірақ бір жағынан ол өздері үшін де керек, себебі осындай дау тумас үшін, ертең сол сәулет өнерін жасаған адамдар үшін, әкімшілік үшін де өздерінің жан тыныштары үшін келесі рет солай жасайды деп сенемін. Яғни мардымсыз, пайдасыз дүниелерді іске асырмас үшін, я, қомақты қаржы бөлмес үшін халықпен де санасу қажет. Әрине. Қазіргі таңда қала аймақтардағы осы дамыту жолдарының негізгі мақсаты қандай? Негізі біздің салада қазір осындай бір жаңа ой бар, болашақта мемлекеттер бір-бірімен жарыспайды, негізі жұлдызды қалалар бір-бірімен жарысады. Мысалға әлемде қарасаңыз, барлығы Нью-Йоркке барғысы келеді, Вашингтон, Париж, Лондонға барып, сол жерге барып бәсекестікке түскісі келеді. Бірақ неге сол қалаларға? Неге мысалға Нью-Йорктың қасындағы Джорджтаунға мысалға барғысы келмейді? Өйткені Нью-Йоркте кәдімгідей өмір бар, жағдай бар, жұмыс тауып, өзін-өзі көрсеткісі келеді адамдар. Сондықтан да біздің еліміздің масштабында қарасақ, әр қала өзін-өзі сосындай бәсекеге келіп, өзінің жастарын ешқайда Алматыға, Астанаға жібермей, өз-өзінде ұстап қалу ең басты мақсат деп ойлаймын қазір. Себебі жұмыс орындары, таланттар, жаңағы креативті экономика дейміз, сондай жұмыстардың жалғасу үшін адам керек, адам ресурстары ең басты ресурс болып табылады. Сондықтан ол үш негізгі сала бар. Бірінші ол инфраструктура. Осы қыста өзіміз көргеніміздей еліміздің солтүстігінде бір қаламыз қатып қала жаздады жолдың болмауынан. Сондықтан инфраструктура, су, жаңа қоқыс сұрыптау деген сияқты ең фундаменталды заттар керек. Мысалға біздің елде тоқталып өтсек, жаңа коммуналдық төлемдер өте төмен, сондықтан адамдар оны үндемейді. Суды болсын, жарықты болсын демейді, себебі ай сайын өте аз ақша төлейді. Ал сол батыста мысалға бұл су, жарық деген заттар өте қымбат, адамдар өте үнемдейді, өте үнемшіл келеді. Мысалы осы қыста Германияны мысалы, жылуды өте қатты үнемдеді. Жаңағы президенттер ешқандай ұялмай, қысылмай елге кәдімгідей жарлығы жасайды. Осы қыста жылуды үнемдеңіздер, бір минимум, максимум деген бір өлшемдер қояды. Сондықтан бізге де сондай жетіспейді, себебі су тапшылығы мәселесі де бізге келе жатыр. Ол қазірден бастап ғалымдар айтып жатыр. Әсіресе батыста шетін судың тапшылығы бар, сондай проблема бар бізде бүгінге кездесіп жатыр. Сондықтан ең басты мәселе адамның өмірі үшін қажет заттар, ол жаңағы жылу, жарық, су. Екіншіден ол физикалық, қаланың физикалық пішіні, ол көшелердің байланысы, үйлердің сәнділігі, тұйық көшелердің болмауы мысалға, және социалды инфраструктура, ол дегенім әр адамның өз үйінен 10 минутта жаяу кез келген керек мекемесіне жете алу керек. Жұмысы болсын, мектеп болсын, балабақша, поликлиника айта берсек, қол жетімді болу керек. Өйткені таңертең тұрып, сіз жұмысқа бару үшін жарты сағат жаңа пробкада тұруыңыз керек болса, сіз ол үшін стресс, жаңағы стресс сіздің денсаулығыңызға әсер етеді. Жаңа ол уақыт, ол сіздің ақшаңыз, ол сіздің денсаулығыңыз. Сондықтан социалды инфраструктура өте маңызды нәрсе, бірақ бұл жағынан бізде ол жаңашыл нәрсе емес, бұл туралы бұрыннан бері барлығы біледі, барлығы айтады, бірақ әр қаланың өзінің бір жеке проблемалар бар әрине, бірақ қазір көп жұмыс осы бағытта жасалып жатыр деп айта аламын. Және де үшіншіден ол көлік. Көлік мәселесі, қоғамдық көлік оның ішінде. Қоғамдық көлік өте ыңғайлы, өте ыңғайлы болу керек. Бір жақсы сөз бар, бай ел деген ол әр кедей жеке көлік мінетін ел емес, ол бай адамдар қоғамдық көлікпен қолданатын ел деп айталады. Сондықтан біз сондай дәрежеге жетуіміз керек. Автобус бізде қаламызда, Астанада, қалаларда, Алматыдан басқа метро ешқайда жоқ қой, сол бізде автобус деген күнделікті өміріміздің бір бөлігі болуы тиіс. Сонда біз бір жақсы қолайлы қалаларға жете аламыз деп ойлаймын. Және де бұл тек қана Астана, Алматы, Шымкентке байланысты емес, барлық еліміздің қалаларында болуы тиіс зат. Толқын, сұхбатыңызға рахмет, күніңіз сәтті өтсін. Рахмет сізге де.